қазір машина алып алайын үй алып алайын одан кейін өзіме жұмсаймын деген өтірік ол марған айтады өмірден ләззат алу деген не ол дейді қаржылық сауаттылықты ә, ақша таппай тұрып үйрену керек пе ле ақша тапқаннан кейін үйрену керек мен ойлаймын қажылық сауаттылық өте бір оңай емес нәрсе ол то есть ол бір кәдімгідей бір үйренді болды бітті деген сияқты бұл жерде үй алуға болмайды т есь бесжүз мыңға дейін сен тек қана табыс табуды ойлау керек та бұл марғана аға маған прям айтқан миыма ұқит қырық бес жасқа дейін ешқандай өзімнің армандағы үй деп айтпа көбірек ақша табу үшін көп жұмыс істеп қажет жоқ көбірек ақша табу үшін басқаша жұмыс істеу керек та вот әлишеркөп сұрайтын шығар деймін ғой қуаныш мырза бүгінші ескендер мырза қайта деп Ескендер мырзаның мынандай ә, жауапкершілігі төмен болғаннан кейін бүгін жоқ жоқ қуанша жауапкершілік емес ол өзінен ақылды адам келсе үндемей қояды сол оішітарекен омар ағадан кейін омар ағадан кейін өзі жоқ деп жамандай берейік ескенар ағаны мына жақта ескендр ағаның фанаттары отыр ғой біраз адам ренжіп қалмасын өзі жоқтың көзі жоқ өзі жоқтың көзі жоқ деп айтып жатырмыз ол кісі түркістанда жүр оның орнына бүгін ол кісіден кем артық болмаса кем түспейтін иә точно өзіміз қатты точно кем түспейді өзіміз қатты мойындайтын ең бірінші болып ескендер мырза жаңағыдай бізді жауапкершілігің төмендігіне байланысты тастап кеткеннен кейін ойымызға бірінші болып кім түсті өркен кенжебек кенжебек қош келдіңіз өркен аға қош келдіңіз қош келдік иә одан бөлек мынау кісі машина алды ғой құтты болсын ққұтты болсын злексу лекс менің балам бірінші балам шыққан кезде бұндай құр құрмет көрмеген шығар машинаңызба жо мен кеше қызғана отырды отыр да машина не болды деп па машинаы родомнан өйтіп жоқсың ғой деп. дүниенің соңынан кетіпі деп пе? Бүгін тақырып қандай ма әке бүгінгі тақырыпты мынау көп көрермендер комментарийға жазып қараймыз ғой соған қараймыз солардың ойын тыңдаймыз ә, тақырып қаржылық сауаттылық өйткенде сіздің анау көп адамдар түсінбей қалдыү ең бірінші отбасылық салықты анау қызық кетті сол темаға ары қарай ашылмай қалды деді одан кейін анау не үшін сіздің квартирада тұратыныңызды түсінбей жатыр әлі ше осының барлығы айналып келген кезде мынау қаржылық сауаттылық яғни ақша қалай жинайды бұлар инвестиция қалай табады мысалы өркен ағаның көбісі түсінбей жатады ана шетелге қай ақшаға шыға береді дейді да несімнші мен де түсінбеймі мысалы өркен аға осы өзі мен білемін бұл кісінің ғашы келетінінше госдеп сорос деген қор бар сол кісі осыған ақшажоқ ақорда дегенсің ғ й сондай бірдеңесі бар бұл кісінің иә қайдан қайдан деймін ой қуаныш мырзағ жалпы финансовый грамотность мын ісі қатты меңгерге сияқты ғой машинағанына қарағанда о құлан мырза бір індемей қалыпсыз отыз қанша отыз екі миллион тұрады ма сіздің көлігіңіз иә отыз екі миллион отыз екі миллион ең толық комплектациясы полный полный анау мынау адамның ол қолы жетпейді қалай жинадыңыз со сондай ақшаны экономдамау шығар экономдау наоборот жинамаудың арқасы иә жинамаудың арқасы иә бүгін осы туралы құдай бұйырса айтамыз көбінсе өркен аға біз мынандай тақырып көп қозғаймыз да осы ақша тақырыбына келген кезінде ыыы қуаныш мырзаның жақсы сондай несі бар методикасы бар ақша жинама дейді наоборот ақша көп табуды ойла дейді оған не дейсіз жоқ керісінше ақшаны үнемдеме иә иә ақша үнемдеме иә бірақ үнемдегенше одан көбірек тапқан фокусыңды ана жаққа қарай жұмса деген сияқты иә негізі бұрын ә, қандай кітапты оқысаң да жаңағы үнемде жаңағы әр тиынды сана деп жүрді дұрыс санау дұрыс бірақ енді кезінде сол мен философияны жүрдім де кейін қуаныш мырзаның былайша айтқанда ақидасына сеніміне <coughs> <coughs> өттім да сондықтан да менде қазір то есть басты фокус ол табыс көздерін арттыру Ә, жана жаңағы саяхат деп жатырсыз ғой мысалы енді мен 41 бір елде осы соңғы 5-6 жылдың ішінде барып үлгеріппін оның бір жетпіс сексен пайызы өз ақшама мысалы алдағы эфиопия сапарына уже бармай жатып алты жүз жиырма бес мың теңге жаратып үлгердік барғаннан кейін соның тағы ну тағы біреу кетеді бір жарым миллион теңге шық тұр ол ақша қайдан шықты деген кезде менің жаңағы табыс көздерінің жаңағы әртүрлілігінен содан жиналған ақшадан шыны керек бірақ тағы да мен жинауды ойламаймын болады ғой бір бір бес жүз алты жүз мың шықты жаңағы алдын ала билеттерін алып қойдым қалғанын көре жатамын деген секілді оған шейін енді алла қалап енді басқа келген табыстың есебінен сол сома шығады дөңгеленіп жоқ менің есімде өткен біз бір замандары осы бір ақшаның кіріс шығысын есептеп жүрген төрт жыл болды жоқ ол, ол әдеттен айырылған жоқпын ол не үшін керек мен бір ақ пайдасын көрдім осы кезге шейін телефонымда тұр ол жаңағы период табыстың периодын есептеу үшін мысалы менде қаңтар ақпан айларында енді осыдан ә, бір екі жыл бұрын табыс өте аз түсетін байқай, байқайсыңңағ есепке қарасаң жаңағы ә, шілде ә, қыркүйек айларында өте көп түседі яғни соны мына жақтан артық жиналған дүниені сәл үнемдеп қап, қантар ақпанға сәл қорға қалдыру үшін маған керек болды енді ол кезде осыдан Шан үш төрт жыл бұрын шыны керек менде табыс көздері де сәл пәл енді бір екі ақ источник болатын ол кезде бұл өте важный болатын әйтпесе мен түсінбейтінмін ақша табам қайда кетіп қалды жаңағы ақшам жетпей қарыз алып қалып жатамын деген секілді қазір енді құдайға шүкір енді ол ондай периодқа қарамайтын болдым бірақ ол өте маңызды болды сол кезеңде өзін ақтады ақшаны есептеу бойынша жалпы мен бүгін қосымша кейін осы ненің барысында подкасттың барысында неге біз осы кіріс шығыстарымызды санай ә, алмайтынымызды мен осыған түсінген сияқтымын бұл кәсіпкерлерге де қатты керек өйткені кәсіпкерлер жаңағы кір шығыс дейді пнл дейді опю дейді сол отчеттар неге жасай алмай психологиялық бар сейді, дейді. бір себебін тапқандаймын енді қазір тақырыпкегенде бөлісеміз жалпы өркен мырзаға действительно шынымен де құрметпен қарауға болады өйткені ол қарапайым өзіміздің жамбылдан шыққан кісі и жалпы қарап отырсаң өзіміз сияқты қарапайым иә өзіміз сияқты қарапайым Ө, жалпы сіздің киіміңіз і болып тұр мына өркенген жібек деп мынау енді қайтыс болған ютуб проектітің құрметіне менің былтыр бірнәрсе істеу керек деген ә, жобам болған бұл негізі менің сөзімемес тұрсынбектің монологынан ғой екі қазақ кездесіп қалса бір нәрсе істеу керек еді бір нәрсе істеу керек еді бір алты жеті выпусктан кейін қайтыс болды жалпы енд қараңызж қаржылық бостандық деп айтады ғой көп адамдар шы қаржылық бостандық дейді жаңағы финансовая свобода деп айтады көп адамдардың армандайтыны осы бірақ бізде негізі сіз финансовый грамотностьқа бір кітаптар оқыдыңыз ба қалай болды жоқ шыны керек бір арнайы терендеп оқымадым мен бағана айтып жатырмын сіздердің араларыңыздағы ең новичогы дейміз ғой мысалы мен төрт жылдан бері кіріс шығысты есептегенім жаңа ғана бір жылдан бері жаңағы инвестиция деп айтамыз ғой жаңағы бір жерге ақша салып қоюды білгенім жаңа ғана то есть бұл жағынан тәжірибем енді аз бірақ мен бір тенденцияны айтқым келген маған осы өткенде дубайда жүрген кезде бір жігіт хабарласып қоймайды байкен мешітінің найып имамы едім деп енді ойладым дубайда ол кісімен не үшін кездесемі аматыда барып кездесемін сөйтсем дубайда кездестік дубайоның ішінде мен әрі кәсіпкермін дейді да мен қазір әйелім екеуміз халал жаңағы косметиканың жолын бастап отырдық алматының қасында бір кішкентай фабрика мен ана кісіге кім ғой жарты сағат сенбей тұрмын да хусна ғой атын ұмытып қалдым шын ержан иә yeah, и yeah, иә yeah. содан шок болғанмын молодец деймін де одан артық не айтамын одан кейін ол өткенде жаңағізің шәкірттеріміз екен просто әшейін айта айтатылай. айта болды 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 түсіндім бол, ә? бол, бол, әшейін айта қояйық иә yeah, бұл мен жаң соң, соңғы күндері таңқалып жүрген. жаңағы одан кейін талғар имамы қажымұқхан деген кісімен таныстым сөйтсем өзі имам әрі жаңағы енді атын айтпай ақ қояйық жарнама болып ұлттық шапандар өндірісін бастапты сонда айтып отырған түрі о онда айта салйық деп қой айта салайық айтыңызшы бәрінің түбі айнал айтыңыз ке айтыңыз бе қажекең ыыы шоуда оқыған кезінде атырау ана батыста ол кезде имам болып жүрген ол иә иә танысып иә алматыға келіп кәдімгі мықты шәкірттердің бі мен айтайын ба соның інісі менде жекеде оқыған енді енді бір нәрсені айта кетейін сөзді сол кезде жаңағы тағы айтыңыз шып а қажымұхан мырза айтады да өзі біз исламда бес парыз бар дейміз ғой соның екеуі адамның материалдық жағдайына байланысты не зекет пен ту о таы сөздер ғойн мәке зекет пен қажы енді сол айтады да мен өзім егер зекет бермесем зекет берудің былай салмағын жауапкершілігін сезінбесем қалай адамдарға оны уағыз ретінде айтамын дейді да яғни өзім түсінбеген өзім ол күйге енбеген состояние былайша айтқан сондықтан да мен имам ретінде яғни біреуге кіріп таруа әйтпесе андай бір образ қалыптасып кеткен ғой имам деген ол жаңағы біреу жаназа шарса тамағын жеп палауын жеп екінші үйге құран оқыса соның ақшасын дәметіп жүретін бір тырнақшаның ішінде арам тамақ бір образға кіріп кеткен ғой шенеуніктер секілді мен содан шығуым керек ол стереотипті бұзуым керек имам ешкімге кіріптар емес ол наоборот біреуге садақа беріп біреуге жұмыс беріп біреуге мемлекетке то есть адамдарға зекет беретіндей состояниеге ену керек дегп стереотипті бұзып жүр да мен осы тенденцияға таңғалып жүрмін яғни қажылық сауаттылық уже имамдарға келе бастаған бүгін мынандай ә, бір не алдым хат жазыпты кеше бір параша. бұрын медреседе бір ұстаздың айтқаны есімде адам қашан ілім жолына түссе шайтан лағнет оны ілімнен ә, алыстату үшін қолынан келген бар амал шарасын жасап бағады деген мен мұның көрінісін қазір неден байқаймын білесіздер ме оқып жатқан толиб яғни ә, талибалардың шәмелдің тілөнер кітаптарымен шонбайский дейді не сөз екен шонбайский тағы басқа бизнес тренингтермен бас қатырып жүргеніне сіздер ертең басқаларға харам мен халалды алланың қасиетті кәләмін үйрететін адамдарсыздар ғой и сіз з болмайтын тренигпен уақытыңды құртып жүрсің дейді ғой негізіші то есть кеше жүрегім ауырып қалды оқып мынандай адамдарды біз көріп отырмық қой ана бір абай айтады ғой жаңағы санасыз ойсыз жар емес дейді санасыз ойсыз жар емес өз ойында ар емес дейді санасыз ойсыз жар емес деген ол қара санасыз деген осмысление алмаған ойсыз деген ойына байыбына бармаған ғой біз жалпы тренинг жасамағанымызға уже үш жылдай болды иә шобайский трейнинг бол амайды да ол технический мүмкін емес біздікі курс енді ол бөлек нәрсе бірақ мына нәрсені айтқым келеді осы бір ы как раз автоматический келіп тұр мыжерден жаңағышы не үшін бізге қаржылық сауаттылық жетпейді өйткені ең біріншібәрі баста бастлады ғой біздікілер табы табуды көріп атсыз табыс табуды шайтани <гонки> дейді қарашы не сөзі шайтани <гонки> лағнет то есть бұзылудың бір несі болып көрінеді ғой табыс тауып дүниеге құмартып кетті деп иә сізде сондай период болды ма дүниеге табыс таптыңыз бұл дүниеден құмартып кеткен сияқты бір сынай танытқан адамдар болды ма енді ол периодтың бәрінен өттік енді біз кеңестік әдебиеттен әбден оқып өскен адамбыз ғой жаңағы бай жаман кедей жақсы деген секілді жаңаы осыны айтыңызш ш әдемі айтып бересіз ғой ә? өзі бүкіл іі ә, кеңес әдебиетін оқысаңыз біз, біз сүйсінген тұлғалардың барлығына биографиясы қалай басталушы еді жаңағы ә, орта шаруа ә, несінде туған отбасында туған деген бір мақтаныш оны еще акцент беретін әдейі редакцияланған ғой то есть шаруа отбасына туған т бай отбасына туған деген сөз жоқ та сол бір і ә, элиталықтың белгісі ретінде бір бойға сіңді ғой бәрі саналы бейсаналы түрде кейін енді ақша тауып бастаған кезде жаңа біз енді бізде бір айлықтан бастадық жаңағы алматыда ә, жүрген кезде мыс жас қазақ газетінде жетпіс мың теңге болатын екі мың айлығым одан кейін де шыны керек бір жеті ә, сегіз жылдан кейін де сол диапазоннан асқан емес менің айлығым н бір вроде бы кәсібилігім артып жатыр бір журналистикада бір жанр бір ізденісім артып жатқан секілді бірақ айлығым диапазон бір сексен ары кетсе жүзден аспайды чте не то дедім да бірақ менің қалауым мартып жатыр енді Жаңа, шетел көрсем деген енді жаңағы ресторанға барып тамақ ішсем деген болады ғой енді жаңағы ана бір ә, ә, аспанға марсқа ұшу деген нәрсе емес бұл қарапайым жоқ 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 бұл қалаулар иә жай ғана менің бір ә, қалауларым мен жарайды ә, діни тілмен айтсақ нәпсінің қалауы болсын бірақ ол қалау менің былайша кезде ә, өзімді қалыпты адам сезінуіме состояние деп айтамыз ғой жаңағы ішкі күйім жақсы болдыма сол арқылы адамдарға дұрысырақ пайда әкелуіме көмектеседі ғой иә yeah. бірақ не істерімді білмедім ары қарай енді түсінікті сіз жиі айтатын дүние бар ғой өзі қазір карьера жасауда мысалы менің мамаларым мені вертикал карьерада болғанымды қалайды яғни өркен кеше главный редактор еді арғы күні департаменттің басшысы болды арғы күні хабардың басты болды деген седі допустим yeah. мен айтамын жоқ қуаныш мырзалар айтқан дүние бар горизонтал карьера деген яғни сен вроде бы бір орында тұрсын бірақ сенің кәсібилігің былай жалпай өсіп жатыр мысалы мен журналист едім блогер болдым мына жағынан сәл пиарға араластым ар жағынан жаңағы семинар беріп жаңағы инфо бизнеске аралсып мына жағынан саяхатшыл бір жалпай өсіп жатырмын деген секілді а енді былай е д дөрек түрде түсіндіретін болсам осы бір мен басыма құйылды да вертикал карьера мен қалаған жоқпын демек менікі горизонтал өсу керек тағы қоссам болады осыдан вертикаль түсуге болады негізі иә иә о көп адам осыны байқама сөйтіп мен менің бойымда қандай қабілет бар екенін бірінші анықтадым мен әдемі енді сөйлей аламын енді сегіз жыл дебаттың арқасы сосын енді әдемі жазай аламын бір дебатер кетіп иә енді осы екі қабілет арқылы енді ақша табайын деп амаймыз құтыла алмаймыз бұлар көп в общем иә иә то есть менде екі сүйенетін осы отыз жасыма шейін ол енді ол кезде отыз бес отыз қазір отыз бес осы екі қабілетімді енді ақшаға айналдырайын осы монетизация деп ойландым да енді сөйтіп жаңағ семинар беріп бастадық жаңағы консультация беріп бастадық енді түсінікті блогтан ақша түсе бастады жарнама енді кете берді ары қарай қысқасы и жаңа айлық алып жүрген yeah. кезде сізге <су> қанша ақша керек <су> болды қосымша бір ай бір эки жүз миң теңге потолок сол кездегі ойым енді бір мен қалаған ә, киімді кие алмайтынмын мысалы мен қалаған ресторанға шыны керек мына бір екі этажды ресторан бар сол соған кіре алмай кеттім шыны керек обида бар ма обида ә, ә, бар <laughs> <laughs> Мысал мысалы жаңағы луи битонның ә, бутиктеріне осы былтыр ғана кірдім ма едім мына алдында бір екі охранник тұрады ғой есікті ашып шыа ә. швейцарский соны көріп алып духын сынады ғой бір алдында бүйтіп бүйтіп ол андай ғой білесіз ба олар біз сияқты адамдарды да кіргізбеу керек екен деп ойлайсың ғой ал негізі есік ашу адам адам екен ғой соны біз өзіміз духтан енді жаңаы неге қаржылық ыы сауаттылық деп оатырмыз ғой негізі қаржылық сауаттылықтың түбі бұл ақша жинаудан негізі қателеседі көп адамшы ақша жинау ақшаны санау тіпті үнемдеу инвестиция жасау бұл уже реализация этапы оның алдыңғы этапы бар дайындық этапы деген бар любой дайындық керек қой ол психологически дайын болу керек адам то есть ақша деген нәрсеге т есть ақшаға анықтама беру керек сияқты да дұрыс айтатсың мысалы ең бірінші адамда енді классикалық түрде ең бірінші адам ақша табуды үйренеді одан кейін ақшаны былай айтқан кезде санауды үйренеді иә тапқан ақшасын одан кейін сол ақшаны қалай көбейтуді үйренеді дұрыс емес мысалы тура яғни бүкіл классикалық түрдегі бірақ соға дейінгі сенің егер мысалы ақша табу барысында енді сізде де болған шығар бәрімізде мына кәсіпте жүргеннен кейін психологиялық проблемалар шыға бастайды да ертең аз ақша тауып жатқаның көбінесе сен негізінен соға деген ақшаға деген қарым қатынасынан туындайды сен өйткені мысалы бір жерлерде ақша кірде деп өліп қалған сияқты бай мен кедйің екеуін не степ анау ананың тірлігі мынау менің тірлігім емес деген сияқты бөлгеннің арқасында да Үм. яғни бірінші ең бірінші жақсы ақша табуды осы уақытқа дейін айттық иә қалай ақша табу жолы бар деген сияқты енді жаңағы сіздің айтып жатқан мынау адамның психологиялық тұрғыдағы дайындық кезеңіне нені жатқызуға болады қараңыз негізі ә ажауапкершілігі төмен кісі болған да бұл жерде қазір мынанәрсе айтып тұратын еді бір зерттеуім бар депші мынандайы ескена жақсы көреміз жақсылап демалыңыдар бұл видеоны сіз скорее всего түркістанда көріп жатқан шығарсыз но ладно негізі қараңыздар өзі логика мынау иә сен бірінші ақша табасың үлкен адамда сөйтесің да оны сен ііі үнемдейсің жаратасың болмаса үнемдейсің вот айналп айналып болады ал балаларда олай болмайды екен да балаларда ең бірінші ақша жинау деген функция қалыптасып болады потому что ол таппайды ақшаны ол маңызды екен ақша жинау деген функция ол белгілі бір сумманы жинайды маңызы өте маңызды нәрсе екіншісі ол ақшаны жаратуды үйренеді екінші одан кейін барып ақша табуды үйренеді то есть логика адамның басында логика пайда болады да жинап едім өзім мысалы үшін айталық бір мороженоеға жинадым мороженое алдым бірақ ол өзінің еркінде болу керек та ақша жарату деген нәрсе оны үлкен бір зерттеулер бар қазір қысқаша айтып жатырмын бізде қалай болады бізде мынау екеу үйретпейді да сосын ақша табуға мяқып таппайсың деп ұрысады ал ақша табу мынау екеуінің логикалық жалғасы да негізі сондықтан да ыыы мынау бізде ақшалық айтамыз ғой бізде жыныстық тәрбиені бермейді и мынау ақшаға байланысты тәрие ақшаға байланысты берілетін бірақ нәрсе бар бұл ыыы там білмеймін ақшаны үнемде деген бүкіл енді бүкіл ойдың бір түйіні ақшаны үнемдеп жарат иә жина деген сияқты ш мысалы сізге бағана айтып жатырсыз ғой еркен ағашы не жұмыс жасап жатқан кезінде бағанағы істеп жүрдім мынанша айлық алып жүрдім дедіңіз да кейін жаңағы былай өстім деп вертикальды түрдеемен иә и сіздегі мына қайдан солкезде қай қажеттіліктен туындады деймін да жаңағы семинар қосымша өткізу жаңағы блог жазу деген сияқты ол екі мың он бірінші жылы мен алғаш саяхатқа шықтым мен умрадан басталды негізі сосын жұмыс бабымен ауғанстанға бардым ары мен уже саяхаттың дәмін та... көре бастадыңыз татқаннан кейін менде енді қалай сақ, қалау пайда болды желание дейміз ғой өті өте ә, ішкі мотивация пайда болды сырттан емес өркен сен бай бол өркен сен саяхатшы бол жоқ ішімнен қатты бір қалау пайда ей мен балалық арманым осы еді ғой баяғыда ауылда отырушы едім ғой жаңағы мировой атласты қа, жаңағы қарап мына жаққа барсам шіркін деп әй міне бір сол кезде түйсіндім так бұған не керек ақша керек өткенде де бір ііы ә, бір жігітпен тікелей эфирде айтып жатырмын бәрі сұрайды саяхатқа барғым келеді бар ол үшін сен ең болмаса орта табысты адам болуың керек дей өйткені бір саяхаттың өзіне бір кемді миллион керек мысалы Мен жалпы орташа мысалы эфиияға бір жарым миллион кенияға екі жарым миллион керек мысалы сондықтан әрине ол түсінікті сен бала шағаңды қамтамасыз ете алмай жатып азық түлігіңді жаңағы бере алмай жатып яғни алғашқы необходимость қажеттіліктерін жапай жатып әрине сен саяхатқа кетіп қала алмайсың сен дивана емес тіпті умраға немесе қажылыққа барған кезде айтады ғой қалай дейді барып келгенше продукткы алып кету керексің иә еще қарызың болмау керек қой мысалы шарт енді сондай сондай e ішкі e қалау қатты болған кезде уже адамда бір ақша табуға да мотивацияі сондықтан мен менің түсінген теориям қандай көп адамда тіпті қалау жоқ ішкі e қалау жоқ ал ол қалау қалай қа, неге болмайды өйткені адамдар мына қызығушылықтың өлгенінен мен мысалы жиі айтатын дүние бар ғой неге мен саяхатқа бала кезінде енді бала кез қалай енді ләжі болса жас кезде барғым келеді неге өйткені мен қартайған сайын менің ішімдегі бала өркен өліп бара жатыр да бір баяғы айтушы шеқ қой үш жасында бала күніне 300-400 төрт жүз сұрақ қояды екен анау не мынау не деген секілді енді картайған сайын циник бола түсеміз ғой ей түсінікті деген сияқты понятно деген секілді мен содан қорқамын да то есть а, пока мен ішімде қызығушылық бар кезде мүмкін маған бес жылдан кейін вообще саяхат қызық болмайтын шығар то есть формула қандай қызығушылық қызығушылықтан қалау пайда болады қалаудан кейін уже түсінікті оның реализациясына а ол қалады адам қалағаннан кейін ақшасы бар делік иә yeah. сосын оны жаратады жаратқаннанкеі кінәлі сезінум сізде болды ма сондай жо жоқ жоқ жо, кінәлі мен оны енді қалай ақтап алдым инвестицияда ақтап алған мен ә, ә, mb бітірмедім әлде болашақпен бармадым жаңағы өзімді толық надан сезінетін адаммын да жаңағы айтып жатырсыз ақылды бір нәрседі ойбай садаға кетсін сондықтан саяхаттау менің ә, тікелей ә, білімімді арттыру жоқ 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 жо, мен ешқашан ол ақшама өкінген емеспін мен бір бір қызық жайды айтып берейін мысалы мен жатақханада 22 квадрат метр жерде тұрдым енді әйелім бар ол кезде бір қызым бар енді әрине ол кезде инстаграмға ол өмірімді салған жоқпын ыі үй алдым алаң қалауымен сол кезде екі жыл бойы біз әлі жатақханада тұрдық ана жаңа үйдің кілті қолымда тұр неге өйткені ремонтқа қажетті бір қаражат жоқ ә, жоқ ақша сәл жиналып бастаған кезде бес жүз алты жүз теңге қолыма түскен кезде сол ақшаға келетін елге саяхаттап кетемін мысалы арменияға грузияға деген секілді де. қазір бір хадис оқып оатырмын жаңағы кейбір адамдар айтады мыналар ұятсыз екен біреу сөйлеп жатқан кезде телефонына қарап дейді біз негізі ана, де, ана көп жерде сұрақ қойып жатамыз Ә, пайғамбарымыздың жақсы бір хадисі бар екен ахметх ә ханбілден ә, келеді дейді бұл енді сәл әлсі хадис деп айтады сонда да бірақ саяхат етіңіз түркшесі ә, енді саяхат е ә, сихат болды дейді саяхат ә, етіңіз салауат табыңыз дейді да денсаулық денсаулық дейді ғой иә саулық табыңыз дейді саяхат етіңдер саулық табыңыз дейді сөз мағынасын айтатын болсақ адамның жаңағы иә әр жаңалық жақсы нәрсе саяхат ету деген жаңа нәрсені көресің дүниені танисың дейді да жалпы біздің негізі исламның принципте де ғой ол бар олой қазір хадис айтсам көп саяхаттандар да ырзықтарыңды жинаңдар деген хадис бар сосын құранда аят бар ғой енді саяхаттанңдар то есть ну негізі саяхатта емес скитайтесь дейді былай йқанда жүріңдер қаңғырыңдар деген мағынада скитайтес и алла тағаланың қалдырған белгілерін көрінңдер дейді жаңағы бұрын құрылған қауымдардың орнын көріңдер деген секілді енді қорқытып та саяхаттауға үндейді былайша айтқан кезде ей мен сендерге белгі қалдырдым ғой жаңағы мен былтыр болдым ғой мадейн солих деген құдайдың қарызына ұшыраған жер сауд арабиясындаы самут жұрты болған болмаса енді пирамидаларды былайша айтқанда құдайдың қарызсына ұшыраған жердің бір белгісі ғой енді енді перғауындардың и сүйіншілеп айтады саяха пайғамбардың өртеген жеріне бардыңыз иә иә yeah, иә yeah. өртейін деген жеріне точнее енді бір мысал есіме түсіп кетті жаңағы кенес әдебиеті деген жерде мұхтар шахановтың бір поэмасында айтады дейді алдына жаңағы да ол кезде фараб қаласында жаңа бір yeah. дана дана ақсақалдың алдында бір екі бала ойнап жүрген екі баланы шақыртып алады дейді бірі жаңағы әл фараби екен бірі енді белгісіз адам со біреуінен сұрайды әл фарабиден кім боласың деп айтады ғой ғалым боламын дейді ой кел отыр деп батасын берді дейді ақ батасын келесі баладан сұраса ол айтты дейді мен керуен басы боламын то есть ну саудагер болам, кәсіпкер боламын бизнесмен боламын деген сөз ғой ой мынау не деп теріс батасын берді дейді да жаңағы теріс бата деген масқара ғой ойбай болды ғой жолым болмайды деген ғой сол мыны қараңызшы кеңес мен осы осыны біз оқып өстік қой әбден содан да бір ішкі бейсаналы жаңағы бейсаналы түрде бір қосымша табыс табу жаңағы ақша жинау жаңағы ақшаны дұрыс жарата білу дегенге бір қарсылық болды да өзіміз түсіндіре алмаймыз бірақ түйсігімізде бір не бар түсініп қалдым ғой бүйтіп теуіп тұрады анау неде подсознательно магнитсе ол нәрсеге сұрақ о элементарно тренингке барамн курсқа барамын деп жаңағы сол темада сөйлесе бастасаң ой қу дүниенің артынан қуып кеткен дейді ғой мысалышы даже ақша темасы басталып жатқаннан бастап сол қу дүние деген кете бастайды да мысалы шы даже сен өзіңнің желаниеңе өзіңнің қалауыңа атака басталады да сыртқы адамдардың тарапынан шы иә сол қоғамдағы кінәлі сезіп қаласың да даже прикол болсын ол прикол ретінде басталады ол жай не ретінде басталады бірақ басталады алады да ең бастысы атака деймін да мысалы жоқ ана бүгін марғұан аға маған мықты нәрсе айтты да өмір деген не ол дейді өмірдің ләззаты д негізі қараңызшы ана өткенде кімнің мұхтар ыыы маһүр жүсіптің жақсы сөзі бар ғой жаңағы белшесінен батып күнә жасай алмаған ііі нағыз шүкіршілік ете алмайды деген шүкір нағыз тәубе тәубе ейте алмайды енді бір жағынан шынымен ғой күнә жасаған адам ғана үлкен тәубе етеді ғой ен қатты қайғырып сол сияқты құдай тағаланың нығметін алмаған адам енді лығмет алып отыр ғой былай өзі көрмеген сезінбеген адам рызық нығметін сезінбеген адам ол шүкіршілікті де қатты не қыла алмайды да ете алмайды мысалы үшін қазір мынау кісінің шүкіршілігі өте жоғары қалай шүкіршілік бесмлин бір жылап тұрып айтатын шығар шүкіршілік иә жоқ қорыт мен былай түсінемін да бұны қараызшы жоқ сұрақ мына түсіндіңз ой сен құдай тағала саған берген нәсіп есін сезесің ғой иә сол кезде сол моментте шүкіршілігің қатты болады да иә әи әрине жоқ мынаны айтқым келіп тұр да бір адамда мысалы соңғы ақшасы бар дейік менде соңғы ақшам бар сол ақшаны жаратып мысалы өркен мырза сияқты соңғы ақшама жаңағы бес жүз мың алты жүз мың жинап мен шетелге барып келдім деп отыр ғой а адамдар былай сияқты да сол ақша оған соңғы рет түсетіндей өмір сүреді да мен бұдан кейін ақша түспей қалады ау деген қорқынышпен өмір сүреді ал бұл олай ертеңгі күніме сенімсіз болса бұл да шүкірсіздік немесе сенбеу ғой өзі бірақ жаңағы жаға... құдай, тур құдай туралы әңгіме айтты құдай туралы әңгіме айтады бірақ осы действиесі осы іс әрекеті бұл нағыз шүкірсіздік қой қызық айтайын сіздерге мысалы мен басында енді бәріміз үй алу дедік қой өткенде темадан бері үй алу деген квартира сатып алдым бір квартира сатып алдым сөйтіп ойладым енді квартира әкешешеңнің үйі бар өзіңнің квартираң бар деген сияқты и біраз уақыттан кейін ақшам жинала бастады қарасам тағы квартира алғым келіп жатыр еркен аға мысалы ол уже сол кезде ой келе бастады маған шы басында бір квартира деп едім екінші квартира неге менің ойыма келіп жатыр дей да яғни сенің уже біздегі мын көп адамдардікі бағанағы анау басында ақшасы аз кезде өркен аға сияқты саяхатқа өзіне жұмсай алмаған адам ертең квартира алып алғаннан ал кейін жұмсаймын де деген ол өтірік нәрсе кейінше қазір машина алып алайын үй алып алайын одан кейін өзіме жұмсаймын деген өтірік ол ол бітпейді ол өйткені менде тура сондай желание басталды үшінші тағы екінші квартира алып жатырмын тағы мынау деген сияқты а оны барлығын сен еще өзіңе неітетіп аласың ғой айтуп көндіріп аласың ғой ол балам үшін бір балам үшін бір квартира ана балам үшін екінші квартира деген сияқты а осы жерде негізгі идея бар ыыы ә, маралан айтады өмірден ләззат алу деген Ө, не ол дейді ләззталу деген сөз өмір не ол дейді д өмірді кайф алу кайф өмір сүру деген ол ы сезімдердің библиотекасын жасау дейді да то есть әртүрлі сезімдердің библиотекасын эмоциялардың иә бізде өкінішке орай қай жақта болп отыр жаңаны айтқым келеді да ақшаның бізге беретін кез келген жақсылығы о кайфы қуанышы бұл шығыннан тұрады жаратудан келеді иә ақша жараудан иә ақша жаратудан то есть сен ақша жаратқан кезде ғана ақшаның саған беретін жақсылығын ала аласың yeah. yeah. болды то есть как бын -ба, сол кезде түсінесің ақша не үшін керек екенін иә то есть ол мысалы үшін машина там той қайырымдылық қайырымдылық то есть кез ақшаның саған жақсылығы тек қана жаратқан кезде ғана болады вот осы логика негізі значит саған жарату кайф болу керек қой а саған жарату кайф емес больно болып отыр бізде а неге то есть көріп тұрсың ғой бізге қазір ол а бір не қылып анау өйткені илан маск айтады ғой кәсіпкерлік деген ол шишаны шайнағанмен бірдей дейді о н ауыр тура сондай болып тұр ғой бізге ақша жаратайын десең проблема неге өйткені ақша жарату үшін мен өткенде осы жаңа айттым себебі неде деп біз неге баланс жасай алмаймыз ақшамызды өйткені ақша біз табысымызды білеміз да шығысымызды есептемейміз байқап көріңізші көп адам сондай табысын біледі шығын шығысын шығынын білмейді шығынды санап көрсеп жаба салады бейтін неге өйткені ойлаймын бұл балалық кездегі травма жаңағы таныс психолог бар деген айтатын себебім сол ғой балалық кездегі травма мынандай кішкентай кезімізде скорее всего әкеміз шешеміз әкеміз шешемізге шешеміз әкемізге мынандай болуы мүмкін ұрыстарының біреуі жоқшылық деп айтады ғой кейдеше артық ақша жаратып қойған үшін ұрыс болуы мүмкін да и сол травманы көріп қалғансың сен то есть ұрыстың несі артық ақша жаратып қойған үшін и сен үшін жарату бұл ұрыстың көзі айқай шудың көзі болып қалған да сондықтан да біз анау шығынымызды есептемей қаламыз а біз кішкене шығынды түсінсек иә шығын окей бұл шығын ол заңды процесс деген сиялті одан бөлек еще тағы да проблемасы бар шығынның қандай проблемасы бар көп адамдардың өкінішке орай шығындары жазып көретін болса ешқандай сезім бермейді өркен аға вообще ә. сезімсіз шығындарқарлық сауаттылықты ә, ақша таппай тұрып үйрену керек пе ле ақша тапқаннан кейін үйрену керек пе мен ойлаймын қаржылық сауаттылық мәке өте бір оңай емес нәрсе ол то есть ол бір кәдімгідей бі бір, бір, бір үйрендім болды бітті деген сияқты ондай жоқ қ ол ертең сен бай болған кезде де ақшаң көп болып жатса да оны кездесесің онымен иә жоқ кезде де кездесесің да ол нәрсемен этаптары сондықтан бізде ойлаймын жаңа негізі қазір бізде еще мынандай ғой тағы да қазақстанда орташа айлық төмен осы идеямен тағы концептуалды түсіндіргім келеді да қараңыз қазақстанда орташа айлық екі жүз мың теңге енді плюсмнус екі жүз мың теңге екі жүз елу шығар разница жоқ екі жүз теңге деп алайықшы кез келген кітаптар он пайызды сен үнемді деп айтады киясакин киосакидан бастап робод шефр бәрі айтады сен егер бір жылда экономдасаң сен екі жүз мың теңге экономдайды екенсің да бір жыл бойы экономдасаң қуаныш мырза енді қараңыз екі жүз теңге болса ол ол төмен ол ол төмен скорее всего иә мен бұл орташа статистиканы не ол десіз ғой енді ол сен он жылда екі миллион жинайсың да еще капитализация болсын анау болсын жаңағы немесе депозитпен инфляция еще жақсылап тұрып жақсылап тұрып саған болады бщем салама алейкум болады да ол ақша сондықтан бізде ә, стратегия мынау қаржылық сауаттылықтағы стратегия біріншісі мен ойлаймын қазақстанда негізі орташа более менее әңгімені бір бес жүз мыңнан кейін айтса болады более менее әңгімені бес жүз мың теңгеден кейін айтса болады бұл қай қандай әңгімелер жаңағы бір арманына байланысты бірақ 500 жүз мыңға дейін табысты ойлау керек а бес жүз мыңға табыс ол екі айда болмайды точно айда болмайды төрт айда болмады бес айда болмайды бәлкі де бұған екі үш жыл төрт жыл кетеді де схема мынандай деп ойлаймын ә, егер бір бойдақ адам болатын болса бойдақ адам болатын болса бұл бес жүз мыңға қалай келеді бес жүз мыңға точно уақыты мен энергиясын сатып келе алмайды ол қабілетін шыңдап қана келеді ол ә, өнім шығарған кезде ғана келеді өнім деген сөз оны бөлек сөйлесеміз айтайын деген нәрсем мынау егер бойдақ адам болатын болса тапқан табысының отыз пайызын өзіне жұмсау керек өзі деген не ол ол төрт нәрседен тұрады дә өткенде айттық біріншісі бұл өзінің денсаулығы екіншісі оның психикасы үшіншісі оның хард скилс қолмен жасайтын нәрсе төртіншісі бұл софт скилс so l жаңағы ішкі коммуникация коммуникация міне осыған міндетті түрде өйткені неге мынау төртеуі міндетті түрде үш ай төрт ай бес ай алты ай бір жылдан кейін ол саған өс табысыңды арттыруға келеді то есть бес жүз мыңға дейін сен тек қана табыс табуды ойлау керек та бұл то еть табысты арттыруды ойлау керек өйткені оға дейінгі сен үнемдеп алысқа шаппайсың сенің ең төменгі целиң бес жүз мың ғой иә сол кезде иә бес жүз мыңға бес жүз мыңы тұрақты түрде табысқа жеткізуім керек деген мақсатың болу керек иә схема егер қараңыз кейбір адамдар бар дүние керек жоқ мысалы үшін квартираң болса егер сенің қатты керек жоқ и бұл жерде қандай нәрсе бар бұл бұл бойдақ болсаң егер үйленген болсаң әрине сәл аздау бір хотя бы он он бес процентті бұл курсыңа психологыңа бір денсаулығыңа бір жөндеу керек мен ойлаймын бірінші денсаулық базоый нормально болатын болса бұл прям білімге салу керек енді біз жерде қай пайда болады мен осыны қазір біз екінші ома деген кітаптың жалғасын жазсақ па деген идея болып отыр да сол жерде қарап отырмын алғашқы қарыз Бі, негізі біз күйдіретін қарыз ғой вот алғашқы қарыздың шығу тарихын қарап отырсақ негізі қай жақтан келді ол бір ремонттан үйде или үйе, үй үй алады да үйге жетпей жатып первоначалкасын құяды то есть қараңыз мен мынандай нәрсні істедім ең бірінші комфортный өмір бұл примерно бес жүз мың теңге шығар плюс минус комфортный өмір бұл сенің киіп киімің алып ішетінің ә, жүріп тұратының жерің бұл жерде үй алуға болмайды прям неге бұл комфортный өмірде сенің тұратын орның ғой ол тұратын орында ін мысалы үшін сен бір ә, жақсы қонақ үйге барсаң комфортно тұрдың қонақ ә. үй сенікі болу шарт емес қой өйткені ол өте принципиальный момент үй алуға болмайды өйткені үй ол шығыны көп и расходы көп оның шы үйден кейін осы бесжүз мыңнан артылып жатса егер сенің қалауың қатты кетпей жатса онда қор жинауға болады қорды қор үй өзіміздің собственный үй как раз таки бұл қор как раз таки бұл қор қордың арқасында келетін нәрсе иә қордың арқасында келетін нәрсе одан кейін инвестиция инвестицияның мақсаты бұл комфортный өмірді обеспечить ету бізде проблема туындайды комфортный өмір болмай жатып қор жинап кетеді ал қордың логикасы жоқ та ол ешқандайше ол сондықтан да мен ойлаймын марған аға маған прям айтқан миым ұқиды 45 жасқа дейін ешқандай өзіңнің армандағы үй деп айтпа а керек болатын болса ал бірақ функциональный жаңағы сияқты аласың са саты жберсең болады ол то бір бір айдан кейін ал нал болады да сондай үй ал деп айтатын да сондықтан да мен ойлаймын қазір осы уақытқа дейін құдайға шүкір өзім өте комфортно сезінемін бірден бір арқасы бірден бір арқасы бұл қандай болды бұл неге осы ә, үй да талай достарымды көрдім үйленгеннен кейін үй алды мәке анау қалып кетті әлі жұмыс істей уже ана бір жеңілдік болмайды ғой өйткені сен байланып қалады байланып қалады ғой сондықтан үйді ол кейін алса болады мен вообще ойлаймын қазір отыз жасқа дейін хотя бы ешқандай үйді бір ойламау керек несі по хорошму оты бестен кейін ғой ойлану керек үлкен жақсы болған ғой жаңағы общагада тұрып одан қайа тез тез саяхаттап алдыңыз соның арқасында осы теория жаңағы өте ма сізге мен айтқан теория ше л бұл өте тамаша теория тіпті тіпті бұны жүйелей алмай жүр едім сіз тамаша түсіндіріп беріңіз түсіндіріңіз иә мен бір нәрсе айтқым келіп отыр бізде қаржылық сауаттылықта өте элементарный деңгейде адамдар жаңағы лохотрон дейміз жаңағы қаржылық пирамида дейміз соған салсам ақшамды шығарып алсамн деп түсінеді да ол жаңағы түйсіктік ана жануарлардың бір жыртқыштық несі болады ғой бір инстинкт инстинк деңгейінде түсінетін Осын, мен айтамда, да сізге де бұл мәселе жайында көп сөйлескенбіз былтыр мысалы екі мың жылдың басында қырық мың адам қазақстанда бес жарым миллиард теңгесінен айырылды да ана үш ломбард қашқан он сегіз он сегіз миллиард он миллиард па ойбай мен б миллиард ғой сол кезде осы соңғы бес жылдағы статистиканы қарасаңыз он алдыңғы жылы екі миллиард он алдыңғы жылы алты миллиард ақшсынан айырылған мынау тәжірибе таяқ жоумен келеді дейді ғой бізде керісінше адамдардың жаңағы осындай нәрсеге опық жеп мысалы егер дұрыс логика салсақ мысалы осыдан 5 жыл бұрын 6 миллиард теңгесін айырылылса одан кейін бес миллиард төрт миллиард адаму керек қой сауаттану керек ақпарат көп қазір иә көзін ашып жатыр сіздер басқалар бар бірақ ана бізде статистика әлі орында тұр одан көбейместен мен осы бір енді тырнақшаға алмай ақ қояйық жарайды надандықтың бір процентажынан қ қорқам, қорқамын да біз неге сабақ алмаймыз то есть бізде көп адам жаңағы қаржылық сауаттылықтың шыны деп е шыны демесе де әліппесі деп соны біледі ғой әй бір нәрсе шықты соған ақша салып еселеп алайын тез тез тер төкпей жаңағы ақша тудырайын деген секілді енді бұған абай күшті айтып кеткен ғой отыз сегізінші қара сөзінде күллі адам баласын қор қылатын үш нәрсе бар біріншісі надандық екіншісі еріншектік үшіншісі залымдық дейді да то есть осы үш қасиет бүкіл нда ненің басында тұр дейді проблеманың бастауында бізде сол ең бірінші мәселе мысалы мен өзімнің надан екенімді енд қаржылық тұрғысынан дейікші иә толық мойындаған адаммын да то есть сол үшін де мен кез келген ақпаратқа зәрумін мысалы сіздер қазір не да жаңаы формула да жаңағы кітабы болсын жаңағы мега болсын бәрінен ақыл кеңес сұрап жүремін тіпті менен жасы кішісін не істесем болады қалай ақшамды көбейтемін қалай оны жинаймын деген секілді сондықтан ең бірінші адам мойындау керек та бұл бұл, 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 бұл тұрғысынан надан екенін мынау бір бір мәселе бар екен деп иә ие то не то деген секілді енді біз өзбек емеспіз өзбектер жаңағы айтамыз ғой аңыз бойынша кішкентай баласын жа күніне он теңге беріп осын жиырма теңге қылып кешке үйге кіргізбеймін деген секілді тәрбиемен өсіреді деп ше mm -hmm. бізде енді қазақ даласында ондай болмады ғой мына кезіндегі алаш ордашыларыдың осыдан жүз жыл бұрын шығарған газеттер бар ғой анау ұран деген газет болған қазақ газеті сол кезде мен былтыр кітап болып шықты оқысаң жылайсың алашордашылар мә қандар ішіліп жазылған ғой анау әй бір самаурын үшін жүз мал бергеніне оған тұрмайды ғой әй бір сиса үшін сиса деген жаңаы мата орамал ғой си, сиса деген ситец қой орыстың сол сиса үшін елу қой бергенде то есть нарықтың парқын неге білмесін ей қазақтар деп ана надандығына күйінген де алаш ордашы ананы түсіндіре алмайды енді газетпен жазады әр қазаққа барып түсіндіре алмайды қаржылық сауаттылықты сол кезде жүз жыл бұрынғы біздің ә, күйімізден айырылуымыз не оның үстіне байларымыз мал асыраған бір жұттан кейін ол жоқ болады өткендеі абай айтып жүрген дүние ғой егін ебін деген секілді кедейлеріміз жаңағы бір жылтырақ нәрсе үшін жаңағы самоурын үшін әлде бір жылтырақ әдемі сиса үшін жаңағы маған байлығын жартысын бере салған да то есь пархын білмеген деген секілді қазір ғана мен марғұнамен кездесіп келе жатрмын аға қазақстандағы мен білетін ең мықты ірі инвесторлардың бірі ғой еще бұл кісі прям налмен кіретін адам ғой жаңағыдай бір хедж фонд емес өзі кіреді жүйлейді сонда маған айтады қуаныш дейді инвестиция ол ол да бизнес то есть инвестиция бұл бизнес біздікілер керісінше былай ойлайды ғой инвестиция деген не ол жатып алып салып қоямын да ақша түсе береді депші ондай бизнес жоқ то есть ол саған ол дүниеге өлгеннен кейін соғып қойған мешіттің жолың тәркек шәкіртің жазып кеткен кітабың емес қой сауып түсе беретін то есть ондай бөле болмаса майкл джексон сияқты өлең жазып кетті авторский мен түсіп кел ондай жоқ қой то есть ол кәдімгідей бизнес бизнес деген сияқты өзінің рискі бар любой бизнесте бар ғой рискі бар табысы аз болады табыс көп болады Бол, бұл кәдімгідей оңай нәрсе емес ана бір биткоин сияқты салып қойдым деген нәрсе как бы не емес енді сол сияқты дейді бизнес деп ойлайтын болсаң дейді қандай әңгіме Ә, сен енді түсінетін бизнеспен айналысасың ғой ә. түсінбейтін бизнеспен айналыспайсың ғой ә. сен егер дейді анау неден ә, түсінетін бизнеспен түсінетін темаға ақша сал дейді да түсінбейтін нәрсеге ақша салма дейді мынандай бір ойлайықшы қазір балаңа айталық 10 миллион теңге салдың да анаға апа алып келе жатыр саған он миллион теңге алып келе жатыр саған айттым осы жерде алматыдан шықты пойызда он миллион теңге алып келе жатыр нпонятно самолетта анада болуы мүмкін бірақ допустим да мысал болу үшін он миллион пойызды айтайық келе жатыр сен осы жерде отырсың сен мына жерде отырсын Алма... ә, тараз қаласында отырсын алматыдан саған таразға келе жатыр машина сат келе жатыр сен уақытың мекенің а -а -а тараз қаласында болғанымен бірақ сенің ойың ана пойыздың ішінде ғой өйткені уайымдап отыұрсың ғой сол сияқты мен уақыт ешқандай уақытымды алмайды ақша салып қойдым деген өтір ол өйткені сенің уақытыңды алмағанымен сен ойыңды алады сен бүкіл ойыңды сол жаулайды да сондықтан негізі ііі ә, жаңағы енді ол мен ойлаймын жүрегің ауырады әрине ол как бы пирамидаға байланысты бірақ мақсат мынау деп ойлаймын ыыы ақша табу бұл жерде өте керемет ақша көбейту өте керемет сезімдер бар өте керемет иә жақсы ғой сезім әдемі таза сезім ақшасын көбейткісі келеді бұл ақшасын точно бұл ертең бала өзі үшін емес байқұс бір квартира алғысы келді ме екен бала бірақ дұрыс нәрсені дұрыс жасау деген нәрсе бар да сөйткені сен Ду, мен былай айтсам болады ма әр нәрсенің өзінің құны бар деп ше мен қарапайым ғана бір мысалы бар бір досым жақында машина іздеді да көлік алуға сөйтіп қалтасында үш миллион теңгесі бар бірақ ана алты миллионға машина іздеп жүр да миллионға машина іздеп жүр енді оған андай схемалар ломбардтан шыққан бір машина бар дейді бір нәрсе сондай схемаларды өлтіреді да шыққанда бірақ тура сондай адамдар құнын бере алмағандықтан мына қарапайым өзіміздің маркетингте таргетті 5 доллар мен он доллардың көңірегінде жүреді да ал оны маркетингті инвестиция деп алсақ әр нәрсенің өзінің құнын беру керек қой сол адамдар тура жаңағы үш миллионға алты миллион теңгенің машинасын іздеп жүрген адам өзінде 570 бар болса бір адам келіп братан ал деп сораковканың бағасын берсе өзі демал дейді ғой қарашы алты жүз мыңға сен элементарно алты жүз мыңға бір айфон алатын болсаң е мынаны зерттейсің ғой сен мынау қандай айфон қандай түрлері бар кеше мен қазір airpods max деген алып жатырмын қарап жатырмын да ана жерден қалай екен деп өзімніңмн нем бар жаңағы соним бар енді бір қатты да қымбат емес енді үш жүз үш жүз елу ң үш жүз елу мың теңге ма сондай ана бір енді бір жиырма мың теңге емес қой енді көресің да керек пе не керек емес па бір сағат аласың то есть әйел кісілер бол перде алатын кезде зерттейді болмаса бір сәл қымбатырақ ыдыс алса зерттейді біз парадокс сол туындайды да жүз елу мың теңге елу мың теңгенің затын зерттеуге уақыт жұмсайды да а бірақ екі миллион бір миллион бес миллион теңге пирамидаға қадаған кезде зерттемейтін таң қаламын Ана, да анада өткенде бір туысым он миллион теңге сұрайды да қарызға өзі вообще тауып жатқан табысы бір жүз елу мың теңге шығар айлығы да жұмысын дұрыстап істеп жүрген жоқ е не істейсің десем өзім үшін емес дейді кім ә, үшін десем біре, бірет, ә, жем жағдай, бір екі қарыздарым бар еді и әке шешем жаңағыдай бір не істеп қалайын деп едім инвестицияға саламын дейді е ә, қайда схемаң десем міне мынандай мынандай не бар екен деп е мені тыңдасаң жолама деймін да әшейінде менен ақша сұрайды иде, ана идея сұрап жүрген ана жерде ананың минусын бәрін айтсам қабылдамайды анау берші маған дейді қалай ол жердегі анау бір таң қаласың да адамдардыңшы қабылдамайды оқыған қуаныш мырза қанша жыл қалада тұрған бәрін көрген еще менен кеңес сұрап тұр мен жоқ деп жатырмын оған бұл схемаң дұрыс емес мынау қазір басқа жол мен саған мін көрсеттім интернет маркетингті оқып алды табысы нормальноға жасаса ақша таба алатын еді бірақ анау қазір жылдам ақша тапқысы келіп жатыр да маған маран аға айтады да инвестор это бывший успешный предприниматель дейді келісемн иә иә логикаы қарашы то есть өйткені саты и келесі саты да кәсіпкерліктің келесіей иә успешный еще и и біздікілер ешқандай да жетістікке жеткен кәсіпкер емес маман емес сөйтіп инвестор болғысы келеді инвестиция деген ол высший протаж ғой былай қарасаңшы ол енді оны екінің бірі істе да сонда инвестиция деген сөзді акуратно бір не қылу керек та ақшалай инвестиция а бірақ өзіңе біліміңе бір адам мынандай нан, істесем болады да өзіңе сал жүз елу мың теңге соны төрт жүз елу мың шығаршы вот ең үлкен инвестиция сенсің да төртінші класста жүріп универдің бағдарламасында мен несеп тастаймын деген сияқты болып тұр ғой иә орын баффет әлемдегі қазір вообще ә, инвес кез келген инвестиция деген сөздің и деген әркім айтқан кездегі бар басын иетін адамы ол орын баффет Ең бірінші еске түсетін десеіз орын Баффетті білмейтін адам инвестициямен мен айналыспай ақ та қойсын қызықпай ақ та қойсын дейді көп адамдар сонда айтады содаоынба орынбафевтан жеффбез сұрайды ғой жеф безес деген енді едібілетін шығарсыздар өзі кедей жү ақ миллиард доллар бар жүз жиырмақ милиард долар бар ананда жүз миллиард долар ар общм екеуін қоса бір екі жүз елу миллиар дла ығаы сол жефф безз сұраған ғой екеу дос эй биллгейтс па екеуі сұраған ғой айтады ғой орын дейді егер дейді сіздің дейді мынау ақша табу стратегияңыз соншалықты оңай болатын болса неғықп басқалар көшірмейді дейді ғой сонда орынбаев т айтады иә ол бәрі анық ешқандай жасыратын жоқ просто елдер тез байығысы келеді дейді да мен сияқты күткісі келмейді дейді орынбафиттің орталама жылдық табысы орталама жылдық не жаңағы несі он сегіз екен то есть о әлемдегі ең мықты инвестор саған жылына он сегіз процент береді мына жақта саған аптасына жиырма берген кезде бір сұрақ негізі туындау керек бұл бір екіншісі Баффеттің ең мықты несі бар ана медиктер айтады ғой врачтар ең айтады не навреди дейді ең бірінші то есть емдеме дейді ең бірінші принцип не навреди дейді зақымда біріншісі зияны тимес зия бірінші зиян тигізбесін дейді емдеуді ойлап қоя отыр дейді сол сияқты орынбаевтың бір керемет сөзі бар ең бірінші нәрсе ақшаны жоғалтпау дейді то есть жоғалтпаған ақша тапқан ақшамен бірдей біз сол стратегиян ұмытамыз ең біріншісі ақшаны жоғалтпауды бұл не үшін айтады мен аз рискковый кіремін өйткені менің бірінші нем не жоғалтпау ол жоғалтып алғаннан кейін қайтадан не қыласың ғой сондықтан да і ә, негізі біздікі ұм, ә, бұл неде ол ш диверсификация деген бар т м итфтр анау мынау көп қой стратегиясы бірақ айтайын деген нәрсем мынау ә, инвестиция бұл үлкен ғылым инвестиция деген сөзбен қазір мынау ел капитал финалды қателеспесем қазір тағы да қанша он жылдан бері не қылды в общем жылына жиырма проценттен көп инвестицияны доходты уәде беретін жерге ойлану керек мынандай болып қалуы мүмкін а байқамай тауып қалуы мүмкін ол бөлек әңгіме то есть мысалы үшін бір не уәдең плюс минус бір жиырма процент ну бірақ қырық бес мысаы үшін қазіргі акциялар өткенде енді неде коронавируса құлады орталама сексен процент берді бірақ сексен процент уәде бере алмайды ешкім жиырма проценттен асса ос жерде еді ойлану керек ол нәрсені сондықтан да бұл енді инвестиция деген тақырыпты бір айттық үлкен бір, бір блок болды ғой деп ойлаймын иә бірақ бұл оңай нәрсе емес т ообщем оныбі зерттеу керек бір сұрақ бар да қаржылық сауаттылыққа байланысты енді елдің бәрі маркетолог емес елдің бәрі жарайды блогер емес деген секілді мысалы айталық бір мемлекеттік қызметкер табыс көзін қалай арттырса болаы мысалы ен кейбір мемлекетік қызметшілер бердім достарым енді көбісі министрлікте істейді кешке жұмыстан шығады да галстугын шешіп тастайды да таксовать етеді шаршағанша ну енді бензинімд шығарып деп енді ол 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 азаматтардың бүкіл ойлап тапқан табыс екінші табыс көзі сол да айлығынан бөлек халал сол секілді иә мысалы допустим шахтер допустим жаңа мемлекеттік қызметші мұғалім иә мұғалім мұғалім енді бұл жерде жарайды уже халалдап алдық қой жаңа, инфо курс сатып алса сатса болады білімін сатса болады деп мысалы айталық жаңа, қара еңбектің адамдары дейікші қандай табыс көзін қараңызы арттырса болады жоқ біз негізі әлемде қазір жеті миллиард сегіз миллиард халық болатын болса оның бір жарым ақ миллиарды мұсылман да бір жарым миллиард мұсылманның может быть потолок потолок бір үш жүз миллионы намаз оқитын шығар то есть негізгі бізде қандай проблема не үшін біз бұл формуланы не қыламыз ы проблема туындайды біз бәріне бірдей жаққымыз келеді да бәріне бірдей жаққымыз келеді ондай формула жоқ қой бәріне бірдей жағады деген формула жоқ қой мына айфонның өзі бәріне алла тағала бәріне бірдей жақпай тұр ғой енді біреуге вопрос бар ғой біздің пайғамбарымыз біреуге жақпаған то есть сондықтан да мен ойлаймын бұл әр адамның өзінің қаржылық сауаттылығы қаржылық сауаттылық анай нәрсе үйретілмейді бірақ үйренеді үйренеді нәрсе да үйрете алмайсың шанс жоқ бірүйренуге болатын нәрсе оны шы сондықтан да мен ойлаймын шахтерлардың негізі мен енді өзім нағашыларым қарағанды облысы шет ауданы ақжал деген ауылда сөй шахтерлар енді осында болатын бірақ табыстары айй жаман емес бірақ бір ғана нәрсе бар бұл қарызға кірмеу керек та қарыз деген нәрсе қандай бұл тойды абайлау керек и мынау пирамида ил и басқа сондай осындайға кетіп қалмау керек анау өзі айтамын ғой өзінің бір сол шығынң несіне ана бір маронаның тағы бір жақсы сөзі бар үнемдеп бай болған адамды көрген жоқпын дейді ғой жағдайына сай өмір сүру иә то есть алатын деңгейіне сай өмір сүруд иә иә одан кейін барып енді қараңыз шахтер табысы қалай көбейеді ну скорее всего баласы да мойындау керек қой оның қазіргі енді п объективні қарау керек да шахтердің айлығ үш жүз төрт жүз мың теңге болатын болса О, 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 примені, со де қа, дейді, ол ол примерно сол категорияда қалады енді ол қашан айлық көтереді сол кезде көтеріледі болмаса енді ставкасын көбейтеді бірақ бұл в основном бұл жерде не бұл баласы ертең мойындау керек бұны шы баласына күш салса бір, бір жүгінің бір р несін бөлігін алады біздің қазақстанда енді бір жақсы жері осы бір несі не қылмаған ғой жаңа мүмкіндік берін алдындағы отбасылық салық деген нәрсені дұрыс түсінбей қалмасын бұл бі жерде біздің қазақта анау бір біреуді қинап кеше біз андай болды мынау кісі машинада отыр сөйтті де айттық уже алтыншы айттық жеті рет айтайық иә сол кезде бізге салон мынандай бір нәрсе қойды да ә, ыы типа сендер бір бір жарым миллионға дополнительной зат алуың керексіңдер деп вот мынау кісінің жынына келді мен де жыныма келді бұл деп, қалай депші жұмыс істеп жатырық қой деп сөйттік та ә, айттық ондай жоқ алсақ өзіміз аламыз сендер бізді қинаған үшін емес біз алсақ кейін қанша қалдыңыз дополнительно бір миллионға бірақ уже басқаша шештім иә мен де айттым сен сата алмағаның үшін бүйтіп өйтіп жасауға болмайды дедім да мен қазір өзім білемін алсам да алмаймын жоқ мынаны айтқым келіп оты отбасы салық деген қалай сен қинаған кезде ал мынау баламен жақсы болса о т к өзі ақ көмектеседі то есть ол сен сұраған ақшадан да көп аласың негізі оны қарау керек бірақ универсальный нәрсе жоқ то есть универсальный ы ондай бір нәрсе жоқ то есть и ол мұғалімге де жақсы болсын и дворникке де жақсы болсын бірақ принцип мынау шеберлікті арттыру пайғамбардың жасқа хадисі бар ғой күмәнді істі бастама күмәнсіз істі тастама ш yeah, иә so, бұл ішісен, ғой, соғы, өз -өзінді дамут, өзінді күшталу, бұл бір до конца гарантированной мынандай ғой суды ішсең сен неизбежно шөлің қанады да енді с н как дұрыс ішсең бұны шы сол сияқты өз өзіңді дамыту өзіңнің қабілетіңе күш салу бол сенің қаржылық неңңді алып келеді ол жерде коммуникация мүмкіндік көру переговор сату жаңа маркетинг деген сяты бәрі маркетог негіз сіз айтыңы ғой елдң бәрі маркетолог қой негізі біз хабары жоқ мемлекеттік қызметке ііі ә, еще халал жолмен андай ғой андай yeah сен намаз оқисың да бірақ барда отырсың да или болмаса трипкубта отырсың да е мын жерде қалай күнә жасауға болады деген сұрақ сияқты ғой ол жердеші сен ең жақсы жол қандай шығып кету ғой негізі ұл моындау керек та ақша қалайсың ба онда бизнеске бар дейсің ғой иә болды то мен соңғы кезде соған неғылып жүрмін да келісіп жүрмін да сен ыыы сондай жұмыс істе немесе кәсіпті таңдау керек та екеуің біреуін таңдау керек та анау кәсіпте жүріп қосымша жаңағындай не екеуін екеуінде басын ұстай алмай қалады мынандай бір көргемін ше ана бір ресторандарда не қыласың анда бір сстен пожарныйдан кейбір ана бір акиматтан адамдар болады қарайсың да ана сөйлесесің бір отыз мың жиырма мың бір сол бір пара алудың бір несінде жүреді да артында жүреді ше қарайсың қарайсың жарайды алайсың мен сияқты қаншадан болды ну давай прмен жиырма мыңнан күніне алсы ну алты жүз мың табады ал дейсің а алты жүз табады хорошо жаман ақшама жақсы ақша бірақ деймін да бархолкаға барып әшейінк шәй сатса алты жүз мың табады да hmm. то есть зачем менен сен ары сен ана қазақта кім абай айтады ғой арын сатқан кәріден сақал білімін сатқан ақылын сатқан бала артық дейді то есть арын сатып алты жүз мың тапқанша шәй сатып алты жүз м тапқан жақсы ғой деймін да адал жағынан то есть біз анау бір дұрыс ә, емес неге барып аптекаға барып бургер барма десең енді абсурд қой енді то есть сол жақта бір біз неге л ол период болған жоқ па болды то есть кезінде прокурорлардың бай болғанын көрдік акиматта жүрген адамдар бай болғанын көрдік қазір құдайға шүкір мемлекетіміздің мен айтып отырмын мен ана өткенде нұр отанға сатылып кетті дейді ғой жаңағыын нұр отанға сатылу жаман деп ойлайды жоқ ол стереотип қой негізі менің ойымша мысалы мен мемлекетпен, мемлекетпен мемлекет фиатты, сегелді, да? мен, Өк, көп блогерлер мысалы мемлекетпен жұмыс істемеуді принципі ып мақтанады мен ешқашан мемлекетпен жұмыс жұмысіт мемлекет государство это говно деген секілді да деген ба Қүші деген сияқты иә yeah, мен айтамын керісінше мемлекетпен ең көп жұмыс істейтін мен шығармын мысалы маған тағымаған айып жоқ ақ орданың құйыршынан бастап басқасына дейін деген, деген секілді фейсбуктағылар біледі инстаграмдағылар аса білмейтін шығар енді ыыы мен керісінше айтамын да олармен жұмыс істеп керісінше мысалы мен соңғы сегіз жылда жылына отыз бес семинардан офлайн семинардан өттік қой бүкіл акиматтардан бүкіл пресс служба бүкіл дін істері комитет жастар енді біз оларға мен мен жарайды біз демей мен оларға контактке шықпасам яғни мен білімімді үйретпесем олар қайдан тәуір болады біз қайдан тәуір мемлекетті енді американың басшылығына әкеліп қоймаймыз ғой сондықтан ол мен үшін ар емес ол да біздің адамдар туысқанымыз бізді керісінше жамандайды да егер сол мемлекет қызметкер сол өзінің әулетінен болсыншы ой мақтайды ғой тойда бірінші болып сөз береді деген сияқты н жоқ мынан айтқым келеді да біздің екіжүзділік қой иә иә біздің қазақстанда құдайға шүкір өткенде бағдарлама айттық қой қарапайым қазақ бір миллион теңгеге дейін может одан да көп разница жоқ ше бәлкім бір миллион долларға дейін ше табу мүмкіндігі болған. қойған мойындау керек қазақстанда қазір проблема көп білім беру жүйесінде проблема көп денсаулық сақтау жүйесінде проблема көп парақорлыққа байланысты бірақ бұл проблема көп екен деп ол точно сенің басыңа не қылатын нәрсе жоқ а бір болды саяси бір көзқарастарыңды қатты бөлісуге болмайтын шығар ну как бы пока ол нәрсені біз даже марғұн ағамыз да қазір бүгін не қылып жатыр ғой р болды мен өзім тәрі кетіпжатыр ғой иә и бұл нәрсені енді мен ойлаймын әлі күнге дейін бізге мақсат қандай қазақстанда құдайға шүкір қайатілеміз Ө, адам өзінің кәсіби деңгейімен адал жолмен бастысы ақша табуға мүмкіндік бар и бір сұрақ туып жатыр дае <сотор> мысалы мен журналистерге семинар өткенде айтамын әлішер Елекбаев деген жігіт бар деймін да енді ұзын бойы екі де ек екі де екі метр екі метр қысқасы бір алты сантиметр иә ұзарып бара жатыр ол массажға барған сайын омыртқасы тіктеліп ол еее төрт еі алтыға көтерілді иә екі абзац пост жазған үшін де былай түрде екі миллион теңге алады деймін да бір посттың гонорары ал мысалы орташа журналисттің айлығы екі жүз теңге сонда ол бір жылдық табысы екі миллион төрт жүз мың ғой енді он екі айға көбейтсең иә сонда сенің бір жыл өліп тапқан нәрсең ал мен білемін мысалы бір жаңалық порталдарында бір күндік норма жиырма материал дайындау бір күндік норма жиырма материал дайындау бір аптада сонда жүз материал енді оны есептеңіз бір жылда қаншама материал жазады алатыны екі миллион төрт жүз мың енді америкалық немен өлшесек жаңағы жылдық табысын иә а тут бір адам екі абзац пост жазған үшін екі миллион теңге алып жатыр да мен осыны түсіндіремін да иә бұл әділетсіздік это вообще нечестно негізі емес қой былай жоқ былай жұмсалған күш тұрғысынан қарайтын болса анау қанша күш жұмсады мынау қанша күш жұмсады иә былай есектің ә, еңбегін істеп жатыр мынау жақта біреу алды да осыны ә, қалай түсіндірсе болады осы осы тенденция дейміз ба бұл заманның бір тырнақшаның ішіндегі әділетсіздігін жоқ бұл андай ғой жоқ өкентырнақша өткенде айтылды ғой бұл сан мен сапаның арасындағы айырмашылық қой көп адам бұны әділетсіздік көреді ғой жоқ оның басындағы проблемасы ғой қараңыз мынандай ғой негізі история қандай біздің мынандай деп айтайышы он приора ала ма болмаса бір роллo ала ма може жүз приораны бір роллсо алады ғой енді айта алмайсың ғой сен енді мынауң әділетсіздік қой деп сон жаңал қан жоқ кетті деп негізі білім мен ақшаның табыстың тікелей байланысы жоқ жанама байланыс бар тікелей байланыс жоқ еңбек пен жұмсалған күштің табыстың арасындағы тікелей байланыс жоқ ә, бұ, бұл бұны түсіну керек то есть бұл иллюзия кө жаңағы еңбек етсең ерінбей тояда қарның тіленбей деп тұр ғой подтекст тексті абай айтып тұр ғой айтқан жоқ қой еңбек етсең ерінбей нереально бай боласың деп тұрған жоқ қой то есть өйткені ол да ондай функция жоқ андай бір көбірек ақша табу үшін көп жұмыс істеп қажеті жоқ көбірек ақша табу үшін басқаша жұмыс істеу керек та вот әлішір басқаша жұмыс жасаған то есть бұл анандай қандай ы ә, алдында тағы да бір айттық негізі біз ә, процесспен ойлану и ә, нәтижемен ойлану депші мысалы үшін әлішерне береді әлішерге бүгін марған ағамен де қатты сөйлестік айтамын да марған аға мынандай выводқа келдік та контенттің бағасы нөл да то есть контенттің бағасы почти нөл то есть как бы қатты не жоқ ол мысалы қазір бірақ нәтиженің бағасы шексіз қымбат тұрады нәтиже ше біз мысалы біз қазір енді біз айына бір 25 30 бес отыз миллионға дейін қазір ә, жарнамаға жұмсап жатырмыз оны біз блогерлерде не қыламыз сізден қанша рет алдық жарнаманы біз не үшін аламыз, мен қуаныш жомбай ақымақ адамды құсамайды ғой не үшін аламын өйткені өркен кенжебекпен интеграциядан кейін біз пайда көргеннен кейін қазір мысалы үші там бейбіт әлібекпен жұмыс істегіміз келеді там асқа адамдармен жұмыс істегіміз келеді пайдасың сен ол не ол нәтиже бере алады саған нәтиже несіне сөйлеседі да ал бізде қалай болады уақыт пен энергияны арзанға тұрады екі миллион төрт жүз мың қабілет одан қымбат тұрады бірақ ең қымбат тұратын нәрсе бұл өнім өнім деген сөз бұл семинарлардың сіздің өнім кітап өнім да, блог өнім влог өнім өнімнің түрлері бар бірақ мынау ә, енді әлішерге жаңағ әл келетін болсақ әлішер әл де өзі журналист қой негізі әлішердің де жолы қазір журналисттердін келеді просто әлішердің андай деп ойлайыншы әлішер қазір он бірінші класста оқып жатыр да енді ол әлш бастан бастаған ғой журналист болған не болған бастан бастаған он бірінші барады ал кім жоқ басқа басқа журналистте ол үшінші класста жүр да енді үшінші класста оқыған адамға ол адамны он бірінші айтпайды ғой неғқып маған он бірнші қыздар қарамайды депші иә ол пока несі енді ойлайды әлішер қазір пип болып жоқ алжун аджун ылжалы деген түркияда бар тура әлішір сияқты микрофон бастаған қазір тв сегіз деген түркияда каналдың несі хозяины кезінде әшейін корреспондент б бастаған қазір недегі сурвайвер үлкен топовый шоулардың бәрін сол жүргізеді то есть әлішер получается әлішер он бірінші класс оқып жатса әлі бұның магистратурасы бар екен да қазір ше то есть шексіз да негізі қарап отырсаңызшы ол нәрселердің бәрі ол медиа магнат болған адам сондықтан да ыыі бір то есть бұл даму жолы ғой енді дамуды сен тоқтатуға та болайд да жаңа айтып аты ғой үшінші классты үшінші лассың мұрынбоқ баласы ғой ә, бой жаңағы өмір қалпымен жаңағы жылына мың материал жазып енді жылдық табысы екі миллион төрт жүз мың болып адамдар пенсияға да ә, шығып жатыр ғой да, енді былай қалай <соқ> айтсақ қырықта да елуде де сол сол жұмыс ритмімен деген ғой не дейсіз енді ол адамдарға енді жоқ жол вариант бар ғой деген ғой то есть вариант жоқ вариант әрине вариант біреу ғана басқа вариант жоқ вариант бар біреу ғана ол өз өзіңді жетілдіру жалпы жаңағынеден келеді ғой мойындаудан келеді ғой бұл че та че та мынау өнер маған бүгін курпатовтың бүгін тағы да бір лекциясын көрдім бір адамдар дейді да не үшін жасайды біреу жасамайды марона бұн кербен жасайды бін тағы да айтады адам екі нәрсе мотивация береді дейді біреуі қарыз вот супер мотивация дейді қарыздан құтылушы иә д иә ол супер мотивация дейді бірақ одан да асқан мотивация бар қандай дейді ол өмірден кайф алу дейді жаңағы недеші өмірден кайф алу дейді да өмірден кай алу үшін ақш жарату керек иә иә ол басқаша шыр қой енді енді і енді білмейін өмір ақша жара кайф алатындар бұл ситхырлар шығар жаңағы буддаларкімдер буддистер осы дейді да екі нәрсе дейді бұл жерде ші мен ойлаймын жаңағы неге бір адамдар жасайды бір амдар жасамайды өйткені курпатов айтады Ә, егер әлеуметтік қысым болмаса дейді адамдашы қараңызшы адамда әлеуметтік қысым болмаса и дефициті болмаса то есть ақшасы жетпесе бірежетпес уақыты жетпей жатса дефицитті болмаса дейді то есть необходимость болмаса ол адам жасамайды дейді ешқашан дейді болды ол потому что ми ол адамға с воля керек жоқ воля көмектеспейді оған дейді кім жасайды дефицитте жүрген адамдар қарыз екіншісі әлеуметтік қысым то есть не қылады ше әйтпесе үйі жайы бар мысалы үшін қараңыздар уже қырық жыл жаңағы жиырма жыл онымен жүрген адамдарға он уже нормально ол өмір қатты қат, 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 керек жоқ ақша оғн ақша керек жоқ ол ақша керек деп ойлайды бірақ керек жоқ өйткені керек болса стительд бірақ доминант деген өте үлкен мидағы функция ғой бірақ мен ойлаймын адамдарға ақша таппау мүмкіндігін де беру керек та маркетингте күш және точность деген нәрсе бар да сен салып жатқан күшіңмен алып жатқан нәтижең и біздің өміріміздегі ең көп негізгі күшіміз мынау отыз жас отыз бес жасқа шейін екен да мысалы сіз қазір тура отыз жиырма бес жастағы күшпен тауып жатқан жоқсыз ғой табысты Үм. сіз қазір аз күшпен бірақ көп табыс тауып жатырсыз да жиырма бес жастағы күйіңізге қарағанда ша тура сол сияқты мысалы біздің өмірімізде дәл сондай ғой бағанағы айтып жатқан адамдардың мысалы көбісі күш салғаннан ол нәтиже көп болады деген сөз емес қой яғни сен уақыт өте келе тәжірибеңнің арқасында осылай дамудың арқасында ғана бір екі звонокпен ғана сен миллиондарды шеше алатын мүмкіндігің болады да ғу... ал анау ә, көбісінікі өкінішке орай сол дамымағанның арқасында күшке көп кетіп қалған әр сол көп күш жұмсай береді бірақ нәтижесі мынандай күш азая береді иә уақыт ал уақыт өте келе енді біздің біз енді умный жаңағы ақылды не ретінде жаңағы адам ретінде иә ол кезде біз наоборот аз күш салып көп нәтиже беруді ойлауымыз керек деп ойлаймын да сол кезде ғана бізде уже бірдеңе шыға бастайды күшпен өлшенетін заман емес демін қазір мен әмірхан балқыбек деген ағам болды марқұм осыдан он жыл бұрын екі мың тоғызыншы жылы осы алматыда жұмыс істеп жүрген кезде гулянда деген кітап дүкені бар ғой соған қолымна жетектеп апаратын ол кезде біз жаңағы көк не дейді зеленыймыз ғой енді совсем сары үрпек балапанбыз сол кезде мына бір ауыр сөздер айтады маған сенің қазір жазып жүрген енді ол кезде жиырма төрттеміз да осыдан он жыл бұрын оқығанның жемісі рейді, дейді да ал қазір сен не оқып жүрсің осы қазір оқып жүрген он жылдан кейін шығады дейді да то есть пісіп ішінен қортылып деген секілді ғой мен түсінбейтін енді жарайды деп алған кітабын дәл осы да жаңағы мейірбек мырза мысалы қазір жасым отыз бесте болса осы жиырма бес жасымда жасаған еңбегімнің нәтижесін қазір көріп жатырмын да мысалы мен он жыл бұрын журналистикаға келдім демек соның бастауын ерте келдім жаңағы трендтерді игердік блогты алғаш қазақстанда енді ақсақал болдық қой екі мың оныншы жылы деген секілді соның нәтижесін енді көріп жатырмын да былайша айтқанда yeah. көктемде егін, егін егіп жаңағы күзде жинап жатырмын деген секілді қазір бірақ мен ә, дұрыс қимылдамасам трендке ілеспесем онда қырық бесте жағдайым қалай болады деген сияқты вопрос та енді өркен кенжебек мырза негізі шынымен де іі өркенегро дейтін басында иә өркени емес өркен егро деген болатын өркен өрнегі иә сондай ма иә өркен деп оқитын ба дұрыс дмен сондай болады иә өркен эгро сонда өркен мырза негізі қазақ блогосферасындағы алғашқы қазақ тілді қазақ тілді алғашқы блок блок иелерінің бірі атақтыларын білетін ол кезде көп арашат ораз бар тимур бектұр бар мен одан барып жаңағы кім көп нұрлан жанайда сол жерде жүр 500 дей адам болды 500 дей адам бар етын арасында қазір нарықта актуальный болып осы өркенген жебек қанашар, шығар эльвира ханым біздің ерқалины енді ол кісі қазір неде инфобизнес ғой басқа сфера. басқа сфераға кетті Осы өркенге өренген е шы мен құрметтеуге болады то есть стабльно жұмыс істеп кел жатқандар и ана бір өркен да ұзақ процесспен жаңағы ұзақ уақытпен асықпай шабыалатын ұнайды да маған ше өзін қойып алады сонымен мысалы кішкентй кішкентайдан и нәтижесінің арқасында мысалы да и кәсіп көбісі айтады ғой қарайды седер кәсіппен айналысасыңдар міне өркен аға тұр ғой деймін да мысалышы бизнес қатты ондай не болмаса да бірақ мүмкіндігін тауып шетел шетел mm -hmm. ма мысалыжым астанадан квартираңыз бар мысалы да мен сол үшін де жаңағы сіз бүлі... айтқан дүниені беру үшін кейде енді анам ауыр тиеді бірақ мен де мысалы екі үш күн ұйықтамаймын мысалы енді екі сағат сол сол процесстерді инстаграмға беріп отырамын иә мен әдемі өмірд көрсетемін жаңа кеше тауға шықтық алдыңғы зоопаркке бардық ой керемет ресторан тамаша сонымен бірге мен жұмыс процессінде беріп отырмын адамдар иллюзияға түспес үшін ей ә, жігіттер мен ақшаны жаңағы ақордадан әлде әкем бір бай болғандан емес мен бұны тауып жатырмын міне бір процесс мен бүгін жаңағы жұмыс таңертең күндіз кездесулерден босамадым түнде оның өтемін жасадым жаңағы осы жерде кейбір блогер бауырларымыз бізді көреді екен соларға бір нәрсе айтқым келеді ә, мен бірінші өркен мырзаның қазір қанша сіздің несі бағасы реклама жарнамалық интеграция жүз ел жүз елу мың теңге мен түсінбейтінмін во перых мен өзім танимын ғой ауылда қалай ауысастық қо де ауылдағыны ауысатық дегендей қасымнтаны таныс болғаннан кейін несін деп ойлайтынмын сосын бір күні бірінші т ұялғанымыздан ба бір екі тегін салатын шығар ұялғанымыздан біз бердік ақшасына мә мен өркен мырза сияқты сторисқа дайындалған адам көрген жоқпын ана жерде е мае мынау қандай и несін ана нәтижесін білмеймін оны біздің маркетинг бөлім біледі ғой бірақ ана еңбекке деген құрметті көресің да анау недеше нәтижесі жақсы қой имен иә и мен қазір қараймын біз қазір нарықта қазақ тілді қандай блогер бар енді бір жетпіс процентеен жұмыс істеген шығармыз и жалғастырып та келе бірақ кейбір кісілер бар байқаймын там арзан да нелер ше н вроде көресің мынау көбірек қымбат тұру керек дейсің да арзан не үшін анау өйткені беріліп на өнім жасамағанда сторисі оның өнімі емес та негізіше до конца беріліп істеу керек нұрлан сабуровты да қатты құрметтейді ғой нұрлан сабуров елдер айтады ғой дайындығына таң қаламыз дейді ғой нұрланшы анау сабуров не үшін айтады да ол ну это вам кажется что легко ол бір ол қатты дайындалады дейді да кеше нұрлан сабуровтың несінде қарап отырмын қарап отырмын да анау көп ол чбд да жүреді қазір енді действительно бір қазақ баласы анау орыс стендабынен шулатып жүрген жігіттердің бірі ғой толк бар несі бар сонда сұрайды да сен слишком көп емес па сенде дейд ғой жаңағы көп шықпайсың ба стендапқа қала дейді сонда айтады да менде бірінші очередь стандап дейді но мен дейді, бі, дейді. Бермесім, дейді. мен отказ берген түрімін білесің бе дейді егер мен отказ бермесем дейді менде одан тағы да осындай болатын и мен үлгеретін едім оған дейді да не үшін отказ бердің десе мен дейді қазір тағы да уақытын не қылсам мен қазір өзім потреблять етпесем дейді а мен е жазамай қаламын дейді да стандап шы жазамай қаламын мен үшін жазу прям маңызды дейді нұрлан сабуов негізі бір красавчик жігіт бар ғой жаңағы сөзіңізге бір н сторис деп айтып жатыр ғой менде мысалы үш түрлі қанағат сезім болды да то есь үш деңгейлі ескендір мырза секілді сөйлеймін ғылыми түрде мысалы мен біреу жарнама тапсырыс орын отырған дам құлып кете ма бір ғылыми келесі жол сіз тырзш тапсырыс берген кезде мысалы ең бірінші нәтижесін айтады да ғой маркетологтар ол бірінші қанағат сезім а менен адам бар ғой бір болады ғой енді оқырман несі екінші қанағат сезім бар ол болмаса тапсырыс беруші адам өзі жеке рахмет еңбегіңізді көрдік от души істедіңіз рахмет деген секілді үшінші қанағат сезім өзім өзім рахаттанамын да сен өркен молодец ну как бы қайтса ұйықтамай бір ойындағы нәрсені іске асты ал дубайдағы стористер енді шедеурально болды ғой иә yeah, yeah, yeah. то есть менде үш түрлі деңгейде ал енді өзіме істеген кезде бір сезім бар өркен молодец сен мысалы кеше зоопарктің репортажын жай ғана баруға болатын еді бірақ мен 38 сегіз сторис қылып түсірдім ғой әр жануардың қызық нәрсесін айтып яғни өзімді қанағаттандыру үшін өз эгомды ше өркен сен кәсіби адам ретінде то есть өзіме ұнасам ең бірінші мен басқаға да ұнармын деп ойлаймын да то есть былайша айтқанда өзіме өзім сыншымын ғой сондықтан ол жаңағы сырт көз ретінде мен өзімді үнемі қайайтсақ енді перфекционист тұрғыдан өз бақылап отырамын мысалы жоқ қатты не болды анау дубайдағы сторис мәке ә. алты минут жалпы өркенн ағаның ә, еңбегіне ол кісінің ңа стористарына өзіміз кәдімгі фанатымыз ғой негізі үлкен еңбек жатыр несімен жалпы Та, бүгінгі тақырыбымыз осымен аяқтап қорытындыласақ бұл андай қараңыздар ол міндет жүз пайыз ашылған жоқ ол ашылатын да тақырып емес әрине бір, бір, бір не де бір бағдараа бой алмасы ғой былай айтқан кезде ш мысалы маған өйткені өркен ағаның өзінің бағанағы сияқты ұзақ стратегиямен еңбек ететіні жұмыс жасайтыны ұзақ стратегияны процесспен аанадай көзқарасы қатты ұнайтын еді да сол үшін д бір қызық өзіме ұнады тақырып Та, тыңдадым бүгін тамаша болды м иә сөзбен мақтамайды екенсің біз сөзбен айтып жатырмық қой анау деп сторис деп қуаныш мырза енді дәстүр бойынша сыйлық не сыйлық береміз көрермендерге қандай сыйлық береміз өркен мырза сіз танзанияға барасыз эфип эфипа қашан барасыз эфипиға так жиырма жетінші сәуір барып алла қасаса тоғызыншы ой жиырма жетінші наурыз барып тоғызыншы сәуір ораламыз онда бийтсек болады біз сізге қазір бір жүз доллар берейін сізге жүз долларға сіз не алып келсеңізші сувенир ба иә сувенир бола ма маймылдың басын алып келсе болады маймылдың басы маймылдың басын сатады жаңағы бір не үшін бір әртүрлі обряд жасау үшін жоқ шын айтып отырмын бірақ басқасын жоқ бір давайте бір он сыйлық алып келесіз жетпей қалса айтасыз тағы да жіберемін иә он сыйлық қараңыздар жүз доллар бүгін в общем тағы жүз доллар тартамыз примерно он сыйлық үлкені одан көп болса да болады соны соны біз береміз шарты қандай еркен мырза қалай деп ойлайсыз шарты қандай болды деп ойлайсыз осы қаржылық сауаттылыққа байланысты қалайайтсақ дұрыс ой қосқан дейміз ба осы тақырыпқа қатысты дұрыс ой қосқан ғым. адам болатын шығар комментарийе біз, ә, біз әлде біз енді көп нәрсе айттық қойеі бір жарым сағатта бірақ соны бір бір екі ауыз сөйлеммен бір түйіндеген болады ғой бір бір формаға салған адам мүмкін иә в общем кемі бес сөйлем кемі бес сөйлемнен құралған бүгінгі осы бүгінгі біздің шығарылымның түйіні кемі бес сөйлем тұратын жазған және ең көп лайкы бар кемі он адамға көп болса көп болады пока он адамға біз эфиопия эфиопиядан бір керемет естелік сыйлықтар алып келреміз қазақстаннан шығып мәнке көрің халықаралық деңгейге шығып жатырмыз әні сыйлықтарымыз и бос қылу керек болды енді и жарты чембоданды бос апару керек болды еще мына орындықты отқан адмдар шетелге қыдыру қөлып кетп қалаы лып кеі ен а мына орындықы белг кеі жылы десең біресі түркістан кетіп қалды екіншісі эфиопаға кетейін деп жотыр мен келе жылы неге барамын десең керемет болды алла разы болсын жақсы қонақ тандапсыз бүгін рахмет өркен аға келгеніңізге иә ой бөліскеніңізге өзі мана бағдарламамыздың сәнін келтірдіңіздер достар осымен бүгінгі тақырыбымыз ә, тамам, келесі эфирлерде жолыққанша сау болыңыздар